Армысыз қадірлі көрермен, эфирде карантин хабары. Онлайн сұхбаттың бүгінгі қонағы Талдықорған әуендері халықтық ән-би ансамблінің жеке дауыстағы әншісі, Жетісу өңірінің тағы бір жез таңдай әншісі Абылай Қожақов. Абылай мырза, ассалаумағалейкум. Уағалейкумассалам, қалдарыңыз қалай? Жақсы, аман есен. Жағдайды бірінші біз сұрайық. Сіздің қалыңыз қалай? Карантинде қалай күн өлтіп жатырмыз? Карантинде жақсы, өте керемет. Демалып жатырмыз қазіргі уақытта. Бұл қандай демалыс? Жұмыс қайда? Жұмыс онлайн болып жатыр қазір бізде. Тура осындай видео жіберіп қоямыз арасында. Әндерімізді айтып, видеомызды жіберіп, керек болса қатты қиналып жатсақ барып қайтуға тырысамыз ақырында арасында. Абылай, сақтық шаралары қалай болып жатыр қазір? Ендігі үйдегі сақтық шаралар ол өзара болып отыр енді. Сыртқа шыққандағы сақтық шаралар маскамен, перчаткамен қалыңды шама келгенше солай қорғанып жүрміз. Көпшілік ортада. Қазіргі мынау карантин талаптарына сәйкес қолыңызға резеңке қолғап киіп, баян ойнап, домбыра ойнап жүрген жоқсыз ба? Жоқ, біз қазір домбыра баян оған келмейді ғой. Қолғап киіп ойнауға. Әрине. Оған келмейді. Біз сондықтан қолғапсыз ойнаймыз, бірақ енді антисептик деген бар. Сол антисептикімізді қолымызға шашып, сонымен қорғанып, алдын ала шашып, біткеннен кейін шашып солай. Абылай, әңгімені басқа жаққа бұрайын. Сіз көп сұхбат бермейді екенсіз. Себебі неде? Көп сұхбат бермейді, өйткені сөйлеуге кішкене шорқақтаумын, сондықтан сұхбаттардан көбінде қашуға тырысам. Шама келгенше бар-барға бір екі өлең айтып кетуге ғана тырысып. Жақсы. Онда бүгінгі сұхбатымызда шамаңыздың жеткенше кішкене шешіліп сөйлеп көріңіз. Мен ақырын-ақырын сұрақ беріп отырайын. Бірей, аха. Иә. Жалпақ ел Абылайды келбетін түрін көрмей-ақ дауысынан танып жатады. Бұл дауыс әкеден, анадан. Мен жалпы өзім 5 жасымдан бастап өлең айтқан екем. Әкемнің айтуы бойынша есіктің алдында ағашқа отырып алып, айғайлап жаңағы өлең айтады екен. Сол кезде көрші көлең бәрі ел жұрт естиді екен. Кейін-кейін мектепке келгеннен кейін мектепте музыка пәнінің мұғалімі Мұсабай деген ағамыз сол кісі баянмен сүйемелдеп ән айтқызып үйретті. Бірақ негізгі түп тамыры әкемнен ғой. Әкемнен. Әкем өлең айтады. Біздің ағайын туысқандардың бәрі домбырамен. Төрт адам отырса, соның үшеуі домбырамен өлең айтады ғой ағайын туысқандардың. Ауылды айтыңыз, ауыл қай жақтан? Ауыл Алматы облысы, Панфилов ауданы, Қоңырөлең ауылы. Домбыраны әкем қонаққа шығатынның алдында бір жарты сағат өлең айтатыны бар. 40 минут, бір сағатқа жуық. Содан кейін кеткеннен кейін домбыраны құлақ күйін келтіріп қойып кетеді. Ақырында отырып дыңғырлатып келмейді, басында келмейді, бір екі рет көрдім, келмеді. Бір күні бір ойлап отырғанымда өз балаңнан артық бала бар мана деген әннің бір екі жолы келді. Сөйтіп бір екі ән салып, ол кезде апам марқұм тірі, мен өлең айтып отырғанымды естіп ең алғаш жылаған. Домбырамен өлең айтқанымды. Кейін студент болдық, оқуға түстік, сол жерден оқып жатқан балалардан бар, мұғалімдерден бар, әйтеуір өзіміз шамамыз келгенше тырысып жүріп, баянды үйреніп алдық. Сол арқылы әйтеуір қазіргі нанымызды тауып жеп отырған жөніміз ғой баянмен. Дұрыс. Енді Абылай, екеумізді тамашалап отырған көрерменге бірінші бірі әннен шашу шашсақ, дәл қазір біздің сұхбатымызға сіз қай аспаппен келіп отырсыз деп айтайыншы. Мен бүгінгі сұхбатыма жалпы баянмен келіп отырмын. Баянмен бір екі ауыз ән салып берейін. Мынау Қазақстанның халық әртісі болған Жетісудың күміскөмей әншісі, бұлбұл әншісі, дүлдүл әншісі болған Дәнеш Рақышев атамызды білмейтін қазақ жоқ қой. Сол Дәнеш атамыздың репертуарынан сол кісінің мынау карантин уақытта жан жақтағы бауырлар деп іздеп қалдық қой. Сол көптен көрмеген бауырларымыздың құрметіне деп жан жақтағы бауырлар деген тамаша әннен бастайық. Ал кеттік онда. Қарнағандай лағы
Şırman saygını karmasınlar aburlar. Uyumur gel ölür, basma düşür aburlar. Öpşün olar üzere karmasınlar aburlar. Uyumur gel ölür, basma düşür aburlar. Öpşün olar üzere karmasınlar aburlar. Ай бәрекелді. Абылай, жан жақтағы бауырларды өзің қаншалықты іздеп жатырсың? Енді мен жалпы өз басым ауылдан осы Талдықорғанға көшіп келгелі бері міне 10 жылдың шамасы болып қапты. 9 жылдан асып 10 жылға кетіпті. Отпуск уақытында, мына жазғы демалыс уақытында мен ауылға бір ақ күнге ғана барады екем қолымға. Ал былай енді арнайы іздеп бармаған екем. Жұмыс барысымен ары өткенде, бері өткенде кіріп қонып кетіп, шама кезде шай ішіп кетуге тырысам, бірақ енді арнайы іздеп бармаппын. Соның бәрі осы карантиннің уақытында, қалай карантин болды, пост қойылды, блокпост қойылып жабылған уақытта ауылға барып, 3,5 ай жаттым ауылда әке-шешемнің қасында. Сонда әке-шешемнің күндегі күйбің тірлік, үйдің тіршілігін бізге енді сыртта жүргеннен кейін білінбейді ғой, ой үйде жүр деп қана қоямыз. Жаңағы үйдің тіршілігін істеді, малын жөндеді, суындасы да бірдеңе. Бірақ енді анау үйдегі ұсақ түйек жұмысты мен түгел өз мойныма алып 3,5 ай уақыт соң түгел өзім істедім. Сол кезде түсіндім ауылдың тіршілігі өте керемет екенін. Жақын араласып, етене араласып ауылға барып. Ауыл 10 жылдан бері қаншалықты өзгерген екен? Қай жағынан? Ауыл сол қалпы. Ауыл өзгермеген, тек қана ауылдағы біз көрген, көз көрген, бізге көзін көрген қарттарымыздың көп өмірден өтіп кеткен екен сол ғана. Абылай қашан үлкен сахнаға шығады? Мына дауысты тұншықтырып жатқан жоқ па, өнерді тұсаулап жатқан жоқ па деген сынды бір заңды сұрақ туатын шығар көрермендеріміздің арасынан. Оған да жауап бере кетейік. Енді қай сахнада да ән салсаң да, ол енді бәрі биік қой. Сахнаның үлкен кішісі жоқ. Үлкен кішісі болмайды. Бірақ енді үлкен сахнаға шығып, ол енді болашақтағы арманымыз ғой, Алла қаласа, оны да жоспарлап отырмыз, болашақтағы үлкен сахнаға шығу. Астанаға да жұмысқа шақырды, бірақ енді ол жақтан да бас тарттық. Шама келгенше осы Жетісу жерінде жүруге тырысып жатырмыз ғой. Үлкен сахнаға шығып ән салуымыз енді болашақтағы дүние деп ойлаймын. Қазір жеке авторлық ән бар ма, Абылай?
жазылган? Авторлук андер менде эстрада алгандар бар, 3-4 ан бар авторлук азырча. Бирок энди мына карантин убакыт башталгалы бизде сол жазылган әндердин кайда калганын билбейм чынымды айтсам. Калай карантин башталды, әндерimizдин баарын умутуп, мына азыр баян менен гана өлөң айтып жүргөн сөзүбүз го азыркы убакта. Өз алдына жеке отауын курган азаматсыз. Аха. Отбасыңыз жөнүндө айта кетиңиз. Неше баланын акесисиз? Отбасын 2010 жылы караша айынын 28-ү күнү мына быйылгы убакта 10 жыл болот экен, Алла кааласа, биздин үйлөнгөнүбүзгө. Бир кыз, бир улум бар, Кудайдын бергени. Кыз атасына табигый, улу өзүмө табигый. Кызым бұйырса 3-ші сынып оқып жатыр. Ұлы 2-ші сыныпқа барып жатыр. Болашақта тағы да сол кішкентайлар сүйсек деген арманымыз биыл мінекей 10 жыл болып жатыр екен біздің үйленгенімізге. Жұбайыңыз мен туралы ешқандай сұхбатта ештеңе айтпа деп пе? Ол кісі жайында не айтамын енді? Ол кісі жайында көп қой айта берсең әңгіме. Қазіргі уақытта жұбайым жайдары осы Талдықорған қаласында балабақшада тәрбиеші болып қызметте өз маманы бойынша. Екеуміз ең алғаш сөйлесіп, кездесіп жүріп жүрген уақытта енді ол 11-ші класс бітіріп бір жыл оқуға түспей демалып ауылда болғанбыз ғой. Апасы мен атасына табиғи. Содан екеуміз кездесуге келеміз. Кездесуге келгенде мен оған айтамын, сен маған осындай документіңнің копиясын алып кеп бер. Тағы бірде менің копиясын әкеп бер деп документін жинап, колледжге оқуға тапсырып қойдым. Қалай, 42 басталады, сабақ басталады, мен оған айтамын да, сен сабаққа бар, сен студентсің десем, ол шалқасынан талып қаласыз деп. Мен қалай студентсің? Не, сен студентсің, мен сенің документтеріңді апарып өткізіп қойғам. Өзім оқыған Жаркент педагогикалық колледжіне документін тапсырып қойып, сөйтіп, Алланың қалауымен ол жерде бітіріп, оқуын бітіріп, кейін осы Талдықорғанға көшіп келгеннен кейін мен университетті бітіріп, ол кезде енді бүкіл документтің бәрі менің қолымда, шамалап ақырын үйден алып кетіп барып, копиясын жасап, университетке бізде мына Жетісу мемлекеттік университетіне документтерін апарып өткізіп, ал енді ертең сен тест тапсырасың, сен студент боласың деп тағы да апарып, сөйтіп үлкен оқуға тапсырғанбыз. Алла қаласа міне оны да биыл бітірейін деп жатқан жөнді бар. Енді үйленгенге отбасын құрғанға 10 жыл өтіпті уақыт. Өзіңіздің айтуыңыз бойынша қазір құжаттар кімнің қолына өтті? Құжаттар әлі менің қолымда ма қазір? Жақсы. Абылай, бір уақыттар болды, біздің әке-шешелеріміз тіпті осы қазақтың тойы бизнеске айналмай тұрған уақытта әртіске адам деп қарамау, бұл әртістікті қойсайшы, ол жаңағы шырылдауық шегіртке деген сияқты бір жеңіл желпі қарады. Үйдегілер жалпы сіздің өстіп той қуалап, ән салып жүргеніңізге көзқарасы қалай, жаңағы жұбайыңыздың, атанаңыздың? Атанам, енді біздің ауылда, мен енді сырттағыларды көп айтпай қойын, ауылда мысалы жүрген өзімнің достарым бар. Сыртта жүрген достарым бар, көбін көріп жатырмыз ғой. Стройкіде, болмаса бір күзетте, болмаса біреудің водителі болып, мысалы, қызмет жасай білер. Оған қарағанда мен әкесім қуанады, елдің алдына шығып, той басқарып, елдің алдына шығып, ән салып, үлкен концерттерге шығып, өлең айтқаныма. Қазір барсам ауылым қуанады, мен телевизордан көрдік сені деп қуанып жатады. Ол енді әкесіме мақтаныш деп ойлаймын. Ата-ананың үмітін ақтаған, дәстүрді сақтаған өзіңіздей азаматтарымыз қашанда төрде жүре берсін. Сол жаңа айтып жатырсыз, теледидарға шықсақ, ауылдастар сонымен мақтанады, сонымен қуанады деп. Шын қуана алатын адамдардың барлығы ауылда ғой. Сол ауылдастар үшін бір ән шырқап жіберейік, содан кейін сұхбатымызды арман қарай жалғастырамыз. Ауылдастардың құрметіне туысқанға туа жат, жолдасыңа жүре жат деп мынау Ешенқұл Жақыпбеков ағамыздың Алдай ау Алдай деген
керемет бір термесі бар. Соны орындап берейін. Ал кеттік. Alkından gönder, alkından al, şevdinde para var kanda. Şevdinde para var kanda. Kaldayav beri, kaldayav. Öri yay devrenir ya. Ömür dökündüğünü yay. Terekteyi basama tenzil var, kerimler koynar enzire. Uykoda tiho sen soğuk, uyku sökün tünün mağma. Armanım balda bulunmaz, ormanım balda sığınmaz. Şafraktarın şanımdın ağam, beldim deybirim şunum şön. Ömürdün gögey bildesin, ölümüm şerdim kalın ben. Ölümüm şerdim kalın ben, özümden özüm şalanda. Ай бәрекелді. Онлайн сұхбатта отырып, экранның ар жағынан Абылайдың даусын естіген ауылдастарда да арман жоқ шығар. Есенқұл ағамыздың жаңа өзіңіз айтқандай, аға деп барсаң ағаға, ағаның көңілі көкте жүр, бауыр деп барсаң бауырға, бауыры оның көктемір дейді. Абылайдың айналасындағы ағалардың ініге деген көңілі қалай? Абылайдың бауырларға деген оның ағалық махаббаты қалай? Мен енді жүрген жерде
көбінде айтып жүретім, үлкеннің алдынан өтпе, көрінбей қаласың. Кішінің алдынан өтпе, көмірмей қаласың дейді. Мен енді үлкендерді өзім қалай сыйлаймын, кішілер мені солай сыйлайды деп ойлаймын. Айналадағы достар, туыстар, ауылдастар барлығы тілекші болып отырады ғой. Иә. Жоғыңды жасырат, барыңды асырат деген сияқты. Әр адамның өмірінде біркем дүниесі болады. Абылайдың біркем дүниесі не? Мен де қазір сондай бір өкінетін қазір менде ондай нем жоқ. Әкесем аман есен, ағайын туысқаным аман есен. Қазір солардың тілеуін тілеп отырмыз ғой, ағайын туысқаның, ата-аналарымыздың, үлкендеріміздің жалпы. Мынау осы карантин деген дүние былтырғы осыдан бір жыл бұрынғы уақыт жалпы кең дүние екенін түсіндік қой. Көп адам жоқ деп жоқшылыққа жатып алған. Бірақ міне осы қалай карантин басталды, дәл осы уақытта мінекей қар дүниеге келіп жатқанымызды көріп жатырмыз да. Алтай міне 8-9 айдың айналасы болып қалды. Бірінші байлық денсаулық екенін енді түсініп жатырмыз. Сол ата-аналарымыз аман болса, мен де сондай бір қазіргі уақытта өкінетін бірген дүнием сондай бір қазірше жоқ болмай ақ қойса екен деп тілеймін саған. Жалықтырмайтын жанрдың бәрі жақсы дейді. Сіз енді осы жаңағы эстрадалық бағытта және дәстүрлі бағытта ән шырқайсыз. Әннен бөлек Абылайдың айналысатын шаруасы бар ма? Менің осы уақыттағы айналысатыным көбінде достарымды іздеп, солармен кездесіп, әңгіме дүкен құрып, шама келгенше отырыс жасап, кездесулер ұйымдастырып солармен сондайлар болып жатады. Бала шағама көңіл бөліп, соларды қыдыртып, ойнатқан соны жақсы көремін. Арасында бір кішігірім бір кітаптар қарап қоятын уақытым бар. Сол кішкене көз жүгіртіп. Биыл енді шыны керек осы міне бір кітап қолыма ұстамайтын биылғы уақытта соныма ойланамын да неге бұлай істемедім деп қазіргі уақытта. Спорттық жаңағы жаттығулар, аңшылық, балықшылық әсіресе осы ер азаматтардың істеді ғой. Ол бар ма? Хобби дейді ғой. Хобби енді аңшылыққа сондай бір қатты қызығып көрмедім шынында. Аңшылыққа шығып та көрген жоқ. Былай бір екі рет шыққаны бар, бірақ енді қатты қызығып көрмедім. Енді балыққа анда-санда барып тұратыным бар. Балық аулап. Ал енді спортқа келсек, спортқа жалпы бір уақыт барып тұратынымыз бар. Аптасына 3-4 рет, 2 рет, 3 рет. Жақсы, мынау карантин уақытында көпшілігі үйде отырдық. Рухани жаңғыру дегеннің нақ осы карантинде басталды. Біз жаңғырдық, рухани байлық алдық деп жатыр. Сіз карантин уақытында қалай жаңғырдыңыз? Карантин уақытында біз енді көбінде сыртта жүреміз ғой. Сіздің адамымыз сыртқа кетеміз, қаңғимыз, қыдырамыз. Сол бала шағама қатты көңіл бөліп көрмеппін мен шынымды айтсам. Осы уақытқа дейін солар не ішті, не жеді, не киді мен сондайға қатты мән беріп көрмеппін. Осы уақытта сол карантин уақытта бағанада айтып жатым ғой, әлгі бір ай демалыс уақытында жазғы демалыс отпускі дейді, отпускі уақытында мен ауылға бір рет қана барып қонып кетеді екен бір ақ күнге. Енді 3.5 ай барып әке шешемнің қасында жаттым, мен үшін рухани жаңғыру сол шығар деп ойлаймын. Әке мен ана дәл қазір неше жасқа келген адамдар, үлкен кісілер ме, денсаулығы қалай, мына індеттен олар қалай сақтанып жатыр? Әкем 58-де, анам 55-де. Ол кісілер енді ауылда өздерінің сақтық шараларын жасайды. Анам ақ халатты абзал жан ауылда больницада жұмыс жасайды ғой, ол кісі өзінің сақтық шараларын жасап жатады, елге айтып жатады. Әкем де сол құрғанысбай ел жұрттан әйтеуір өзінің сақтық шараларын жасап, ауылдағы ағайындарға қайырымдылығын жасап, ел жұртпен бірге көмектесіп жатқан жөні бар. Шамамның жеткенше сізді сөйлетуге тырыстым. Бірақ та ақынға
Kurgak sözden ölüm oğay, balıkka sayas sudan terek oğay degen sizde sizge sol söylegenden ən aytkan oğay siyaqtı. Menin baykağanım. Onda tağı da bir ən salayık. Xabarımızda bütüge jaqın. Endi bağana basında da aytdım ko belərge. Köbünde osı söylüge kişkene şorhaqtağımın. Koygan sıraqta birden xayırıp cevap bere almay. Kişkene oy qortıp barıp cevap bere etmim bar ko. Sonduktan endi öte dursa da bağan söylegenden qarağanda odan da ən aytkan oğay siyaqtı. Енді бір тамаша ән айтып отырақ, мынау көбінде ел жұрт халық әні деп түсінеді, бірақ халық әні емес, жергілікті осы Жетісудың композиторы болған, композиторы Әли Алпысбай ағамыздың ауылдағы той деген әнін жалғастырып отырайық. Ай, бәрекелді. Қазақтың тойы бітпесін. Алтын уақытыңызды бөліп, бүгін біздің көрермендеріміз үшін сұхбатқа келіскеніңізге үлкен алғысымызды білдіреміз. Қашанда тек жақсы күндерде ғана жүздесе берейік. Бағанада басында айтып жатырмыз ғой, былтырғы уақыт бізде кең заман екен. Қазіргі мінекей таршылықты көріп жатқан жөніміз. Жаңағы тойың тойға ұласын деп, ендігі алдағы уақытымыз жалпы қазақ елінде, жалпы әлемде той тойлайтын уақытқа жетсін дегіміз келеді. Еліміз аман болсын, жұртымыз тыныш болсын, тек қуаныш жақсылықта ғана бас қосуға нәсіп етсін дегім келеді. Үлкен рахмет, келесі кездескенше. Сау болыңыздар. Қадірлі ағайын, бізге берілген уақыт осымен тәмам. Келесі хабарға дейін аман сау болыңыздар.